Вырыз география пірлежвен чваш ендре уйрмебе унер музей пірлешле Сибирги кележу алыбусреш. Шавнамай культура учрежденинче шидес вуны жылда терлі экспедиция бе шиғынны куравзы мұтларақ ергелеш. Козаклы шул жүревзіне сынлаган піреміш экспозиция бе шак күнзенже палашма болады. Шаксын югержексене пурнеде юлашки жылзинче иртна экспедициясинче дуна. Кунда темде курма булать. Чукоткоре эмірхишын жинче юзеген черченче жексенчен бушлаза, пырлы пляшсенче ганаган моршсем даранах. Инжет хевелді хүшебе бірлех, шепер, Арктика, унды вешехер ризер жуба тірлерен утравзем. Кураба баллашаган самантлық тенчен тірлегедесіне жетсе курать. Вырыз географи бірлежевен тепчевжизем халичен нигам житмен вырынзене де барындарна. Туллы сортлыда да шурлықлы дундырзенже шулзем жукран, хышпер едему рибусман вырынзене вертолетсенбе гына житме булдарна. Юлашки жулзенже ертні білдерішлі экспедициясенжен бәре, алсип сывлыштырасыне депчені булна. Варжы историебе бірлех хастарзем вырынды халықсен культурибе кызыкланна. Шамда пурнаган халықсем кецейлдіш бере Тумзембе, национальный Тумзембе, перенвали ташларыш, юрлар жында, инструмент сэмбе, вылярыш. Пиди интересли бульже шаку ябала. Халық сэмбе палашны экспедицири пиди пілдерішли. Шүржерде бұрынаган тірлі халықын чукчысен, эскимоссен, эвензен, юкагирзен тады тывак халықсен хыне еверлі культурине упразағы варасыбе баян патшалық шайынже шлемеліне балыртмалла. Паллах шагю керчексем жинче пысы кешен пірпечек пайығына күрінать. Вырыз географи бірлежевен чываш шинре уйрымен хастарызем шагын еші қалыбышлы экспедициясене сакыр жыл худшынашы. Товандыры хатепчесе шреде хастарвызем. Шучандалық уйрымлы хызембе тада истории булымызембе кызыкланашы. Иртні жылзенче візем хүделевчі кезем дұры худса духна. Пәлдір вара адыл варринче амаксару травенче булна. Унда археологсем вунны вуник кемешемерзенче бурынны шинзен вилді приезене жыразадупна. Теленмелле пызыға ахмар болса сында география, экология, археология, наука зембе тепчеме вырынзем нумай бульджеш. Шавында школа зембе, студент зембе, ыты наука жіне зембе бірле шавутраврызінде пулдымыр. Терсебе азан Россия шыржыбе пиди бызыканлы, а чываш шырыде пиди анлы. Терлі вырынзенде, терлі ішсем, чепчевзем иртерме май булать. Шавынба пурнеде, шак экспедициясене чинец камылбур. Вырыз география обществебе чываш патшалық юнер музее, малашнеде тачы жихынура ішле Сибирги ядарлы кележу алыбуса жиреплетреш. Халі күнда шагын евір үтті куравземде ытларақ ергелемеді дөнеш. Пірле үтті эш пужиртереш, сымахран географии кажы. Российский хаперин пите анлы жыржыв. Теленмелле пуян жыржыв. География инженелизесін, шучандал инженелизесін. Пите хитреде теленмелле кабыр. Шин хойндоршны беунда шидейме. А вот и бірся фотография урлы. Хотя бы курсасын жақын пирушын пиде пағая была. Шав ыргылы, шав бек бірінсін нешітсе фотографиясын дузе перектартына жанақта қадыр. Кундах куравхын изене вырыз география бірлежевен хастарызем югерне фильмзем кыдартырыш. Күшса жүреген экспозиция вара юнер музейінче нарыз уйығын вунды хырмышченешлі. Унгышын Рашея нилемлі вырынызембе үтті дырықра бұрынаган зене балаштарыш. Чавашингаларым Вали Алексей Енейкин, Надежда Александрова, Екатерина Янгалакова.